Парламент депутаттары еліміздің барлық аймағында қала, аудан, ауылдарды аралап, еңбек ұжымдарымен, сайлаушылармен кездесулер өткізуде. Елбасының кезекті жолдауын түсіндіріп, оның ел экономикасын жандандырудағы рөлі туралы баяндауда. Мәжілістің бір топ депутаты Қарағанды, Жамбыл, солтүстік Қазақстан облыстарына барды. Қарағанды құю машина жасау зауыты 2017 жылы 6,6 миллиард теңгенің өнімін шығарған. Бұл бұрынғы жылдармен салыстырғанда екі есеге жоғары көрсеткіш. Кәсіпорын сандық технологияға көшу арқылы осындай мол табысқа қол жеткізіп отыр. Мәжілістің бір топ депутаты зауытқа арнайы барды. Жалпы елбасының 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты саяси кеппеген жаңа жолдауының өзінде индустрияландыру бағдарламасын табысты іске асырудың тиімді тетігі осы сандық технологияға көшу екені нақты айтылған. Өндірісті индустрияландыру, модернизациядан өткізу, оны цифрлық экономикаға соған сүйене отыра әрі қарай дамыту және шығарылып жатқан өнімді қолдан келсе сыртқы нарыққа шығару. Бүгін осы зауытта осыны шешіп отырғанына біз өзіміз керемет риза отырмыз. Агроөнеркәсіп саласын дамытудың өзекті мәселелерін кешенді түрде шешу керек. Өңірлерді аралап жүрген халық қалаулылары осылай деп отыр. Жамбыл облысына жұмыс сапарымен барған мәжіліс депутаттары Омархан Өксікбаев пен Құдайберген Ержан өңірдегі бірқатар өндірістік нысандардың жұмысымен танысты. Халық қалаулылары атқарылып жатқан осындай игі істерге оң бағасын берді. Сондай-ақ депутаттар агроөнеркәсіп кешеніндегі мәселелер ортақ, оны кешенді түрде шешу керек дейді. Әрине, біраз мәселелер де бар. Мынау энергетикалық жабдықталуы облыстарда, мынау кәсіпорындардың және мынау ауыл шаруашылығында жер мәселелерінің әлде де тапшылықтары сезіліп, және олардың дамитын потенциалы бар, бірақ соның кеңейтетін мүмкіндіктері туғызылмай жатқандығы бар. Сондықтан бұл мәселенің барлығын біз керекті жерлерге өзіміз пікірлерімізді жеткіземіз. Солтүстік Қазақстан облысында іссапармен жүрген мәжіліс депутаттары парламент қабырғасында қабылданып жатқан заңдармен және жобалармен таныстырды. Қаңтар айынан бастап күшіне енген заңнамаларға түсінік беріп, сайлаушылардың талап тілектеріне де құлақ түрді. Қазақстан халқы ассамблеясының қабырғасында да жиын өткізді. Жители Северо-Казахстанской области много отдают сил. Солтүстік Қазақстанда бірнеше күн болып, көптеген оң өзгерістерді байқадық. Қалайда тұрғындар тарапынан ауыл шаруашылығына, жұмыссыздық мәселесіне қатысты және ұстаздардың мәртебесін көтеру сынды сұрақтар қойылды. Аймақтардағы сапарымыз аяқталған соң, бұл проблемаларды өз деңгейінде көтеріп, шешілуіне атсалысамыз. Жалпы депутаттардың аймақтарға сапары 12-ші қаңтарға дейін жалғасады. Индира Бегайдар, Самат Сапаралы, Жалғас Саңғыл, Руслан Нұрланұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы.